Баршаңызға қайырлы күн, жайдарман сер қауым. Барлықтарыңыз білетіндей, бізде орыс тілінде ойнайтын құрамалар үшін Нұрсұлтан қалалық ашық лигасы жаңа лига ашылған болатын. Бүгін міне редакторлық жұмыстарын жүргізіп жатқаны үшінші күн болды. Командалар бар, редактор кім, қандай дайындық жүріп жатыр? Жайдарман Ньюс Хан Алтынай, бізбен бірге болыңыздар. Дарының бас редакторы Олжас Рымбаев ағамыз. Үш күн бойы редакторлық жұмыста жүріп жатыр. Командалардың дайындығы қалай екен? Жалпы жаман емес. Я думаю, что это только старт лиги. Многие команды начинают путь только-только и начинают путь с этой лиги, поэтому я думаю, все нормально будет. Работа ведется. Думаю, до игры все команды подтянутся. Сізді аржақта айтып жатыр, қатал деп. Кім айтты? Кто сказал? Команда. Кто сказал конкретно? Орыс тілді командалар үшін жаңа лига ашылып жатыр. Осы жылы жаңа Қазақстан деп есін аған тарапынан. Сіздің ойыңыз қандай жалпы бұл туралы? О лиге? Я думаю, что есін аға в КВН очень давно. Он основатель казахского КВН. Я думаю, что у него все получится. У него получается все. Все проекты. Поэтому я думаю, что и этот проект у него будет успешным. Как у вас дела, как настроение? Что? Что? А какая сборная, откуда вы приехали? С Караганды, Централка. Централка, да? Олжас Рымбаев, редактор Ларнс, қатал ма? Негізінде, жақсы редактор дәулейміз. Енді қаталдығы да баршы. Батпалдар, женская сборная, number one. Number one, да. Олжас Рымбаев не строгий? Нет, хороший, очень классный. Шикарная реакция пришла. Материал, который вы приносили изначально, она осталась или есть изменения, или полностью изменили? Изменения есть, но осталось и старое, и есть новое. Жаңа лига ойындары ертең, яғни 4 мамырда бейбітшілік және келісім сарайында кешкі сағат 7-де болады. Егер көремдеушілер болса, келемдеушілер болса, біздің есігіміз сіздерге ашық. Жайдарман Ньюс, Хан Алтынай, кездескенше.